Мемлекеттік статистика туралы заңға бірқатар өзгеріс енді. Осыған сәйкес 8 маусымнан бастап статистикалық есепті тапсыру қағидаттары жаңа талапқа сай жүргізіледі. Мерзімінен кешігіп тапсырылған деректер үшін жауапкершілік күшейді. Заңдағы бұл өзгерістер есептілік тәртібіне бейжай қарайтын жауапсыз респонденттердің көбеюінен дейді мамандар. Изменения эти были приняты. Бұл өзгерістер 3 күннен соң күшіне енеді. Өйткені бұған дейін респонденттерге қатысты жүргізілген профилактикалық бақылаудың нәтижесі айтарлықтай болмады. Есепті уақытылы тапсырмай, анық емес деректерді ұсыну жайы көп кездесті. Бұл жұмысымызға кедергі. Енді қателікті түзеуге бір тәулік қана беріледі. Қайталанса, айыппұл әкімшілік жауапкершілікке тартылады.